Бүгін елімізде ең жоғарғы атақ, еңбек ері атағы Олжас Омарұлы Сүлейменовке беріліп отыр. Өздеріңіз жақсы білесіздер, бұл отандық әдебиеттің дамуы. Жалпы мемлекетіміздегі осы халық достығы, еліміздегі үлкен ынтымақ бірлікке ерекше үлесін қосқан еліміздің біртуар азаматтарының бірегейі Олжас ағамыз үлкен мәртебеге ие болып отыр. Бүгінгі қазақ ауыл шаруашылығы білімі және ғылымының қара шаңырағы Қазақтың ұлттық аграрлық университетінің осында студенттері, ұстаздар, ғалымдар келіп тосып отыр. Бұл не себептен дейді ғой? 2004 жылы Олжас ағамыздың атындағы гуманитарлық білім беру және тәрбие институты ашылған болатын. Сол институтқа биыл мына 12 жыл толып отыр. Олжас ағамыз жылда студенттермен жолығады, осы университетімізге келеді, әртүрлі іс-шараларға араласып отырады. Сонымен қатар мына салауатты өмір салтын қалыптастыру, Олжас ағамыз мына ардагерлер волейбол командасында республикамызда осы күнге дейін сол ардагерлер волейбол командасының көшбасшысы болып келе жатыр. Ертең тамашылық болса, Олжас ағамыздың мерейтойына арналған 10-шы халықаралық волейболдан турнир өткізейік деп жатырмыз. Ол турнирimiz Талдықорған қаласында өтейін деп жатыр. Үлкен спорт кешенінде
16 команда келейін деп отыр. Қазақстанның командаларымен қоса Өзбекстанның, Қырғызстанның командасы, Россияның командасы, биыл Әзербайжан командасында тосып отырмыз. Олжас ағамызды бәріміз бір ауыздан мерейтой құтты болсын дейміз Олжас аға. Үлкен атаңыз құтты болсын. Осы еліміз қуанып жатыр, азаматтар қуанып жатыр, жастар қуанып жатыр. Олжас ағамыз жасасын. Отлично. Пока перегорем. Еще раз. Я вынимаю. Ага, горят. Таврис. Еще раз. Болда кайтаяқта. Айхон. Шага тамақ қайдан. Ол, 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 ол,